ертегі мен одан әдептімін ғырай алтын сарин бір елдің бас әкімі екінші бір ауқатты бай адамға жолығып сөйлесіп тұрғанда қасынан бір кедей жігіт өтіп бара жатып еліп бас ұрып сәлем берді дейді оған қарсы әлгі үлкен әкім төре онан да төменірек иіліп бас ұрып сәлем алды қасындағы бай тақсыр сонша жұрттың үстінен қараған әкімсіз осы бір кедейге неге сонша бас ұрасыз. деп айтты сонда әкім ешбір білім ілімі үйренбеген оқымаған мына бір кедей жігіт сонша иіліп әдептілігін көрсеткенде мен одан әдепсіз болып қалайын ба деген екен